негізі табысқа жетелейме, әлде тұрыққа тірейме. Бұлай деуімізге Англия банкының басына бұл түйірілуі себеп болды. Британдық орталық банктың басшысы Марк Карни мұны алдағы екі жылға еуродақпен тиімді келісім жасалмағандығымен байланыстырады. Қазір өз алдына мақсат қойған реттегіш банктың қиын жағдайға шырауының алдын алуға тұрысуда. Ең алдымен орталық банк қаржылық қызмет көрсететін британдық компанияларға Brexit аясында сәтсіз келіссөздердің тікелей әсер етуіне жол бермеуі керек. Сонымен қатар кез келген макроэкономикалық шокқа шыдамдылық танытқаны жөн. Ұлыбритания еуроодақ құрамынан шыққан соң осындай қиын жағдайға тап болуы мүмкін, дейді Карни. Англия банкінің қаржылық тұрақтылық туралы баяндамасында алдағы айларда капиталдық резервтерді арттыру керектігі айтылады. Бұл ең алдымен Ұлыбританияның қаржылық жүйесін түрлі қауіп-қатерлерден қорғайды. АКШ-тағы Колумбия университеті мен Канададағы Макгилл университетінің нейробиологтары адамның есінде сақталып қалған келеңсіз оқиғаларды өшірудің жолын тапты. Ғалымдардың ұйғарымына сенсек, мұндай жаман әсерлер арнайы нейрондық процестердің ықпалымен қалыптасады екен. Егер осы құбылысқа әсер етсе, адамдар өзін жайсыз сезінуден құтыла алады, деп жазады Science Alert басылымы. Бұған дейін дәрілік препараттардың көмегімен ассоциативті жадыға зиянын тигізбей кездесу би ассоциативті жадыға әсер ету мүмкін емес делініп келді. Адам болашақта өзіне қауіпті жерлер мен жағымсыз оқиғаларға тағы шырамау үшін ассоциативті жадының маңызы орасан, деп жазады автор. Дегенмен өзге мамандар адамның еске сақтау қабілетіне жауапты механизмдердің алуан түрлі болатынын айтады. Бұған мысал ретінде нейробиологтар теңіз моллюскісі аплезияны айтып отыр. Ғалымдар жануардың екі түрлі сенсорлық нейронына әсер етті. Осылайша бір нейрон би ассоциативті жадыны, екіншісі ассоциативті жадыны қалыптастыруы тиіс болатын. Сынақ кезінде нейрондардың біріне классикалық түрдегі ақуыздар, ал екіншісіне атипті түрінің әсер еткені анықталады. Классикалық ақуыздарды іріктеп тежеу тәсілі би ассоциативті жадының қалыптасуына кедергі жасады. Ғалымдардың пікірінше, адамдар бастаған омыртқалыларда осындай механизм бар. Демек, жайсыз әсер қалдыратын триггерлердің ықпалын жоятын препараттарды жасау мүмкін болды, деп жазады автор. Гарри Поттерге 20 жыл. Guardian газеті жас сиқыршы туралы тарихтың мерейлі датасына мақаларын апты. 1997 жылы туындының алғашқы тиражы небары 500 дана болып басылып шықты. Қатты мұқабадағы Гарри Поттер мен философиялық тас кітабының 300-і кітапханаларға таратылыпты. Егер сізде осы кітаптардың бірі болса, онда бұл шығарманың құнды екендігін ескергеніңіз жөн, деп жазады автор. Сіз бұл кітапты 30 мың фунт стерлингке аталасыз. Гарри Поттер мен философиялық тас шығармасы 1997 жылдың 26 маусымында жарияланғанымен көпшілік назарынан елеусіз қалды. Кейін Роулинг туындысындағы кейіпкерлерді оқырмандарымен бірге есейту туралы тосын шешім қабылдайды. Осылайша әрбір кітапта баяндалар оқиға уақыт өткен сайын ұзарып, күрделене түсті. Бұл кезде біз 4-ші кітаптың куәсі болдық. Алау кубогінде бізді Гермиона мен эльфтер тәуелсіздігін қалпына келтірді. Рудың азаматтық қауымдастығының игі істері тәнті қылды. Журналист Рита Скитердің образ арқылы Роулинг саржағал басылымдардың қандай екендігін сипаттап берді, дейді автор. Кейін оқырмандардың Гарри Поттерге құштарлығы артып сала берді. Диснейленд ойын сауық паркының қолдан салынған жоспар картасы ақшта өткізілген аукционда 708 мың долларға сатылды, деп хабарлайды Luxury Lunches басылымы. Картаның өз құны 700 мыңнан 900 мың долларға дейін бағаланғандықтан нарықтағы бағасы әлдеқайда арзан болды. Бұл картаны Walt Disney 1953 жылы салыпты. Мұнда басты ғимараттар бейнеленген, оның ішінде ұйқыдағы арудың қамалы мен күллі бақтың аумағы арқылы өтетін темір жолда бар. Бұл жоба арада ондаған жыл өткесін іске асырылды, деп жазады басылым. Ол Диснейдің алғашқы бағы 1955 жылдың 17 шілдесінде ашылған еді. Парк Анахайма қаласында орналасқан. Мұндай парктер кейін Гонконг, Париж, Орландо, Токио мен Шанхайда салынды.